Бүгінгі лекция тақырыбы қоршаған ортаның сапасын бақылау. Қоршаған ортаның сапасын бақылау бірінші сұрақ қарастыратынбыз. Қоршаған ортаның сапасын бақылау тәсілдері. Екінші сұрақ қоршаған ортаның сапасын жақсарту іс-шаралар. Өзен көлдер, ластанып, орман, тоғай ұталып, атмосфералық ауа, адам төзгісін күйігі жетті. Биылғы жылы 18 ақпанда Астана қаласында қоршаған ортаны қорғау министрлігінің алқа мәжіліс өтті. Онда министрлікке атқарылған істер қорытындысы талқыланды. Бұл министерствода талқыланған сұрақ енді Қазақстанның жер байлығы, оның ішінде ластанып жатқан ормандар, ластанып жатқан көл, өзендер, соны қарастырып, министерство өз тарапынан жаңағы қорғауға ықтимал етті. Республиканың қауіпсіздік кеңесінің шешімін орындау ол әр Қазақстан азаматының борышы. Сондықтан қоршаған ортадағы біздің әлгі ормандар, сулар және топырақ эрозиясына шалдықпау керек. Соған жаңағы әр адам өзінің үлесін қосу керек. Қазіргі таңда Қазақстанның экологиялық жағдайларының ауырлаған әркім жақсы біледі. Қазіргі таңда қоршаған ортаны қорғау туралы заң да бар, қаулыларда жеткілікті экологиялық кодексте қабылданды. Табиғатты қорғау ведомстволары күндіз-түні қоршаған ортаны қорғау күзетінде жүр деп айтсақ та болады. бірақ табиғатымыз соған қарамай сорланып жатыр. Қоршаған ортаны қорғау министрінің әзірлеген басты құжаттары 2004-2015 жылдарға арналған Қазақстан Республикасының экологиялық қауіпсіздікті тұжырымдамасын біз жақсы білеміз. Ол тұжырымдамада қоршаған ортаға қазіргі кезде көптеген көңіл бөліп жатыр. Яғни айтатын болсақ, мына Балқаш көлінің, жаңағы Арал көлінің суының тартылып бара жатқаны бәрімізге мәлім. Қазіргі кезде мына Қаратал өзені, Ақсу өзені, Лепсі өзенінің жартылай суы Балқаш көліне жетпейді. Яғни ол құмға тарып кетіп жатыр. Сондықтан экология министрлігінің қаулысымен Қаратал өзенін, Ақсу өзенін, жаңағы Лепсі өзенінің арнасын ашуға қаржы бөлінді. Енді бұл өте
бір дұрыс жұмыс, яғни егер ол өзендер Балқаш көліне дейін толық жететін болса, Балқаш көлінесі көлі қалпына келуі мүмкін. Тұжырымдамалар мемлекеттің экологиялық саясатының қазіргі күні басымдылықтары анықталды, ал ол экономиканың заңдарын және қоғамның өзінің экология танушылардың негізгі атқаратын қызметі болып табылады. Назар қойып тыңдауларыңызға көп.